Ассаламу алейкум, құрметті жамағат, эфирде жаңалық пласт, студияда Джукалан Руслан. Озған екта болған емағаналы жаңалық ванусынын қыс қайтып білдіріп ездіңіз. Дағыстаннан Қарачай шақарға келген делегация халқыбыз жашаған жерлені арюлықларына қарап, шоқлық жүрітірге оны өтіп кетті. Россияны керсізі сулары деген қырал проектіні программаға керіп, бізіне республиканы жашты өлісі да керсіздікіне сақлауға қошылды. Көп жыланы Чапай елінің башысы болып ішлеп тұрған Боташланы Марат жашаудан кеткеніне миллет ұшу өте қайығы сөз береділе. Қарача шақарын администрациясының үйіні алында бұпізніклені қуан чингерлері болды. Дағыстаннан бізді республикаға делегация келіп, жер су көріп, айланғалы талай күн болады. Ақырында Қарача шақарыны башшысы Дұттулан Альберт Кетубеп кеслеріні разылықларын білдірділі. Дағыстанның Левашинский районынан бері бізді республикаға қонаққа келген делегация көп сейір жерліге айланып, жашаған жерімізді айрылуын көрділі. Ала туристік жолланы айырдыла. Чуана тауны башынан шығып, анда храмға да қарағандыла. Bizli yerlerimizde tabiqatı kesildə köp adamlarını tartadı. Dağıstandan kelgen delegasiya Qaraçay şəhərinin başçısı tübəşib talay türlü kelişüvgə qol salıb kestlərini razılıqların bildirdilər. Bundan arı qarnaşlıqını, şoxluqını da yollarıla yürürgə onu etdilər. 8-də isə biz Dağıstana barıb Levaşinski, Kazbekski, Derbentla Немет келген біз шоқлық жүрітірге деп оны өтіп, қағытқа қол салып, ол чотқа разы болып келген бізді. Бүгін Левашинский районында біздің қарнашларымыз бері келгелі бізге. Ол шоқлықны жүрітірге, бір-бірімізге болушырға, бір-біріміз бұла егібізіне, аманыбызіне үлешірге деп аны үшінен келген әлі де. Аны үшінден жиылып лайды оны өттік. Ну, бірінші келешкеніміз, осы атта келешкенік, біздің сабилені Каспийский мореға ары солырға әлтейік, аланы сабилерін тауға келтірейік деп, аны үшінден сөзіні біттірдік айтырға, біздің кілер барлық ладанақы бері келдік. Қалған затлаға бизнес чөтін үшінден, ішін үшінден, бізде не затығы болғанын алада, не затығы болғанын Бір-бірімізден көріп, бір-бірімізден алырша, ол чотлағында жүрітірікпіз. Келген қонақлаға Еңгерде шақарыны Тепсев ансамблі концерт көгісті. Социал Ахмат Урбав, Ислам жаңылықла. Россияны суларын сақылау деген жаңы қырал проектке бізіне республиканы жаш төлісі да, Росприроднадзорны құлдықчылары да, Экологияны министерствасының құлдықчылары да қошылып, Москвадан келген делегация бөбірге Жөгетай аяғында нарзанға түшіп, адама солуған жерлені тазалағандыла. Аннан бұл сюжеті бізге қарағыз. Табиғатлар ұлығына заран салған Кир Багустатла келбетті жерінде аман көргістеділі. Анды еске ала жаш адамлар, россияны жаш адамлары кирсіз суыла бұла, Су жағала деп проектіні құрап, қырал программаға қошқандыла. Ол Калининградтан тұтып, Владивостокқа дер барады. Аны құраған жаш москвачы Илья Разбаш та бүгін бізге келіп мұндады. У нас замечательные совершенно места. Бұл айыш Россияда 7 жыл бұндан алға башланған еді. Аңа көбіледі шақарладан да жаш адамла кестерінің разылықларыла қошыларыла. Құру бұлтыр 1 миллионға жуық адам қошылған еді. 25 мін гектар жеріні су жағаланы арылағанбыз. Ол аман іштілді, дейді Илья Разбаш. Мұннан арда бұ ұлы акцияға бізді республикадан да 400-ге жоқ волонтер қошылған. Адамна көп солған жерлені қара суланы қатларын бағышладан арылайдыла. Жүгітей аяғында Қобан жағасында шыққан Мырзамек Ачын арзаны төгерейін кірс аутладан, қағытладан таш ағаштан арылап башоплаға жиядыла. Бүтеу Россияның жаш төлісінің акциясына қошылып, бізіне республиканың жаш адамлары бұла правительствосының министерстволарында келетшілері да аланы жақлай болушылық әтеділі. Бұлла ішлені бізіне республикадара әте тұрға керекдеді. Бұл программа экология сақлауының милет проектіні қошылған сәйіпті жерлері бізіне әрулауына ұлы мағанасы барды.
Жаш адамлар да аны көрүп билип этеди. Черкес шаһарынын школларынан окуу заведенияларынан соң да бу бүтөк союз кирсиз суу жагала деген акция кошулуп солдурга келген адамлар атып кеткен бош шишаларды кагытлады машоклага жыярлар. Бери Красногор станциясында келгендилер. Соктала Артак Тайбек эки иштеген школуну футбол командасыда. Анын тренери да Шайлилян Рашетти. Эки ыктан, үч ыктан жаштаба жыйылып, арючук уборкан детебиз, кайдам соолуган детебиз, хар ким успевать дете болмазла, мадарга көрө тазалатып турба изейбиз элибизни катында адамга келип соолурча. Бегерүү жерлерде жашайбыз, арюу болуп жана да. Мамандыкка Мырзамегачы деген нарзаңа арюулук кирсизлик салган жаш адамларга аш суу берген бөлүмдө иштейт. Карачай кычынчыкларын биширип жаш адамларды ауздандырадылар. Булайга жөгөтө ансамбль артистлери да келип, иштеген жаш адамлардын көйлөрүн көлтүрөдүлөр, жырлап. Кирсиздик жашоону тамалыды. Ким да болсун, суу жагаларда солгон адамлар кеселеринен соң да башкаларга да солурча отурган жерлерин кирсиз этип кетерге керектедилер. Сөтсөн Ахмат Урумов, Ислам жаңылыклар. Адамлана алларында туруп, крал кулдукну талай жылыны бардырып, чапай элине жашоон эгилендирир үчүн көп кыйынын кошкан Боташланы Марат кыска заманына ичине жашоодон кетти. Жуукларына кайгы сөз бере, аны үстүнөн сюжеты бизди көгүстөйбүз. Боташланы Марат жаш адам болса да, чапай элде жашаганла бла келише биле эди. Картка картча жашка да жаш болуп сөзүн аңлата эди. Ол аурудан кеткенине элчиле бле бирге аны тангалла билгенле жүрөктөрүнүн теренинден бушу этедиле. Марат кабинетине ким кирсе да, ол аланы жарсууларына карамай коймаганды. Жамагатын, элчилерин, элин бек сүйгөн эл башчыланы бири эди. Боташланы Хасаны жашы Марат бизни элге башчылык этип турганы талай жыл болду эди. Ол иштеген жылында ол адам таукел адам эди. Адам грамотный адам эди. Не түрлүү жаны болсо да, не түрлүү ишке салсаң да, иштерче бир пахмусу болгон, болумы болгон аллай бир адам эди. Элбада келише билген, элбада иштей билген адам эди да. Бизден эч түрлүү кесибибиздин жумушубуздун жанынан да кар барганыбыз сайын да өргө туруп бирге бизге калай кереге салай деп бирге бизге жүргөн айданган адам эди. Айдам керектүү затыбызды бажарган адам. Анын кебек эл ичинде да жумушуларын алай ашкы бажарган иги жаш эле Марат. Анга баарыбыз да разыбыз, Аллах разы болсун. Маратны эткен ашкы ишлерин айтырга көп заман керекти. Больницаны жараштыруу, элге талай түрүлүү ауруланы баккан врачыларды чакырып, адамлардын саулукларын тинтүү, эмде көп башка ишлени эткерлей турганды. Марат мени классымда окуганды, 5-чи класстан 11-чи класска дарын менен башчылык этип турган, мен классымда окуган. Кичиликтен огунак ул оңлу болганы, ишти сүйгөнү белгилүү эди. Нек десек, аңга айтылган жумушну толтурмай чыктан да коймаганды. Колундан не да келе эди. Школуну бошагандан соң институтка кирген жеринде да макталып окуганды. Устазлары айтканга көрө, анда окуткан устазларына айткандарына көрө, сиз кайсы школдо окугансыз деп да суроо эдили деп Марат айткан эди. Биз ол сөзлөгө баарыбыз достазлар кубангалай турабыз. Бизде окуган сабилени тышында атлары айтылса. Марат бизни элибизге башчылык эткен чиңе да белгилүү эди. Нек десең, улууга улууча, улууну сыйын көрө билген. Сабийге сабийчаны эркелете билген. Болумлуу, акыллы нени да билген. Картка картча сыйын көрө билген. Алай жашады. Марат элибизге башчылык эткенди, бек оңлу башчылык эткенди. Хар ким да оңлу, оңсуз да болады элде. Бары да аңа келип, оно сургалай, оно тыңлагалай, Мараттын оно да элибизге, жамаатыбызга жарагалай турганды. Алай эне келсин, замансызлай кетти Марат ичибизден. Биздин элибиз аны хаманда да эсте туткалай турлукту. Милletimizni patriot жашларыны бири, акыллы эл башчы Марат элчилеринде бирлик болса сүйө эди. Аны үчүн көп байрамла, эмде жыйылууга курагаллай да туруп эди. Куруча байылба коймай, бүтөн жамаатына алгышларым келеди бүгүн. Сыйлаллахтын кесиндигилигинен крал башчылы указ чыгарган эле, биз Насыр агалга айтып келген эле.
Боташланы Марат бүгін арабыздан кетсе да, аны жарық түрсінін еткен ашқы иге ішлерін елчілері ұнытырық түлділі. Халкечлені Зумрат Бердилан Расул жаңылықлы. Бағалы қараушылы, енді ба сіздің реклама қарарға чақырабыз. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321-Б. Телефон 8-938-030-3050. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Ласта-Рика. Удивительное, эксклюзивное шоу. 12 июня в Кисловодском цирке. Встречаем летний сезон трендовых диванов «Ангажемент» вместе. Абсолютное погружение в отдых, удовольствие и массу впечатлений. Стильно, роскошно, надежно, удобно. Все включено. «Диван Айленд» на волне вашего комфорта. «Ангажемент». Мебель, интерьерные решения. Город Черкесск, улица Октябрьская, 392. В 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Фиско. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тегерде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тебелге дере газ бургалана тартып кошар мурат барды. Черкесск хабы зғуку медеш зубитым зағазы көжініға оқуға хыршы көчіміш. Нола районда яңы сатсалық манелігі болған меканабы құрылысы баспаяқ. Абаза район акыт корпнула адзы агазатра корыцай бзихара қазлы. Иди амбро коры аша ахтурала амхараква аушит. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. В государственную телерадиокомпанию Карачаево-Черкесия требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51, или по телефонам 22-04-75-22-05-47. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Карачай-Черкесияны халық жазушысы, поэт, драматург, талай китапны авторы Мамчула нотариалыны қызы Динаны бүкілледі «Бытта бұру» деген китабы басмадан шыққанды. Бұ сюжеті біз аны үсінденді. Белгілі қызы Карачай-Черкесияны халық поэты Мамчуланы Динаны танымаған, ана назыму китапларын оқымаған қазына кіші болмаз. Аны бүкілледі басмадан «Бытта бұру» деген жанлы китабы шыққанды. Анда ана тілі бізде орысша да жазылғанды ла назмула.
Мындан алға біз авторны кесіні түбеп, жаңы чығарманы үсіннен ұшақ әткенбіз. «Быт табру» деген кітапны ішіне қарачачада, орысчада чығармала кіргелі. Ол бұлтыр жай шыққан еді. Пандемия болғаны себепілі, аны үсіннен сөйлесірше мадарыбыз болмағанды. Бұл кітапта қарачайты драма театр салған екі пьеса барды. Бірі «Волшебный напиток Карачая», ол орысша жазылғанды, екіншісі «Ақбичевла Рамазан». Аннан сұрада арт көзуде, арт жылада жазылған назмула. Мен айтырға ізлеген зат бізні, бай тарихи біз барды. Ол тарихи біз іге алқын аны іге қазып бері чығарып бошамағандыла. Бізні милетке көп түрлі қиылық жеткені амалтын 14 жылны Қазақстанла Орта Азияда тұрғаны біз себепілі 14 жылға хар затыбыз да артқа қалғанды. Ол 14 жылға да артқа қалғанбыла қалмай, аңа да талай жылла қосылып алай артқа қалғанбыз. Адамыбыз, саулығыбыз артына кеткеніше, маданиятыбыз, адабиятыбыз да артына кеткенді. Алай болса да бүгінлікте тарихибізге да, адабиятыбызға да, маданиятыбызға да тыңшылысыча қайғыруыны, қайғысы етілірге кереклісін көп адам аңылайды. Кітап чығарғанда бұ сағатта алай тыңшыта түлді, алай болса да Аллахыны болушылығы бұла, милетібізіні тин, дин байлығына қайғырған адамланы күшілері бұла, кітапыла да дүния жарығын көрелі. Мамчуланы Дина құру Назмула поэмала жазылған жеті кітабы чыққанды. Драматургия ішбеда көрешеді. Аны Аланны Батханы, Мұрат Плазумрат, Ақбичевле Рамазан, Айран Қарачайны ашы деп Назму тезгілебле жазылған пьесалары сахнада құру бізні республикада болып қалмай, башқа қыраллада республикалады да салыңандыла. Аны бұла қалмай Мамчуланы Динаны көп жырларын концертледе, жаш адамла алып жырлайдыла. Бұл кітабын да оқучула, сүйіп оқырықтыла деп көлбізге келеді. Халкечлені Зумрат Урумов Ислам жаңылықла. Қарачай шахарының Кулиланы қайсыны атын жүріткен шығармачылық аралығында үренген сәбилені суратлары Москвада көрмішті алчы орыллаға ие болғандыла. Аван мақтау граматаларының беруі болды. Шығармачылық үйге жүрген соқталаны бір қабын жазаланы халимат бұла жазаланы кәсіпек үретеділі. Аланы еткен іштері бүгін көрмішке салынғандыла. Коридордың бір қиырынан бір қиырына дәрі 30-50 метрге дәрі салынған столлаға тізілгенділе. Алан арасында құры сұратла болмай, башқа түрлі әрі өтілген затла да бардыла. Конкурсла по декоративно прикладному искусству деп барындала өткенде. Бірі пейзаж, бірі выжигание, бірі декупаж. Халимат, баланы былай барғалары, сіздің да бұл мемені де қуандыра болыр қайдар. Ол да биік жетішімелі, Москвада мабылла жатлан етіп келді. Москвада да, бізді башқа бір городлада да, всероссийский международный конкурсла да, международный конкурса да, есть всероссийский, есть международный конкурсла. Постоянно сабилеры біз участвовать етелі. И не только конкурсла да, но мы еще музыкальные оформлениялары ебіз. Анайт ханым харса биге диплом первой степени дакеледе. Иги сабилерибиз иги рисовать этели. И Казбек Мухтаровичны алты направлениясы барды. Выжигание по дереву, декупаж, рисование, бумага, пластика, тесто, пластика, живопись. Мол, работала бла дипломла первой степени. Бет улу болшала родителлери бизда. Биринчи сура салалан Вердилен Кемран. Вердилен. Андан сура Батурков Радмир. Андан сура Бытаев Али. Андан сура да тыш краллага да кетерле биз сабилери биз Фахмулу сабили. Уна бизде 40 сабиден артык окуйдула. И разделлеріміз бар, декупаж, бумага, пластика, живопись, музыка. Родителлері де бегулып сүретелі. Бір қалым сәбілі даже башқа әлінен келіпті оқуйдыла, жөгетейден, сәретізден, допустим, тебердіден, көп сәбі жүретелі.
Энди бир кезек условияларыбыз болса, андан да ийе болур деп сагатта улуу эс бөлөдүлө. Казбекли залында ба каңгада күйдүрүлүп салынган жаныбарлардын сураттары көрүнөдүлө. Мында үрөнгөн сабилени бир кабымы Москвада болгон сабилени көрмүшлөрүнө кошулуп, анда биринчи орунлабла дипломлорго ийе болгондулар. Бүгүн жашыкла ба кысыкланы кубанч күндөрдү. Алар кесилеринин савгаларын аладылар. Багалы сабилия, быйыл учебный год бошалды. Биз сизге грамотала эткенек, Москвага сиздин ишлериңизди ашырган эле. Аңа дипломла келгенле, первой степени. Биринчи орун алганына Саркитова Амирина. Дальше у нас диплом биринчи орунну Саркитова Алина. Айда бик улуу пахма берилле. Болушалла көп направлениялар барды. Сүйүп бек излеп алай жүрдү. Бул айда дополнительное образование бир-бирле де у нас очный учёба очный болот, бу теория болот сабилеге. И мага айда теорияда сабиле кимнеге калай болганын белгилүү болот уже сабиле. Көп саби бу направленияда немелери, кулуктары, немелери развивать этип, аны була алга барга болуктула. Это тоже сабилеге керек затты булайда. И бирлери кайдан музыкада бар, неме да бар, кысчык анда да анда да неметирге күрөшөт, калас этеди. Интереси бар, ма бу немеге, ма бу немеге картиналарын затты бек сүйөдөтөргө клеить этерге кайдан кеси чабызаттан конструировать этерге бек сүйөдү, бек жаратады, сүйүп жүрүйдү. Бизде булай немелери бизне развивать этсегиз, мындан арда бир интереслери ба көп саби плагаттарда жүрүлүп, если расширить этип стараться этеле. От всех родителей поздравляю Халиматны да, жашы да бек улук каруларын болумларын салып бек күрөшөдүлө. Лайны тамадасы да билим готова, мили да бек арю бек ийет адам, акыллы адам, стараниясы болгон адам. Бир сабини отвлекать этмей, бир сабини сөзүн жерге түшүрмөй карап, внимание салып бек улуу немесин береди. Көп жашасын. Бизде ал адамдарыбыз көп болсо, бизди коротта, бизди коротта башка түрлүү процесстер кетеликтер. Сабиле бир күнүн ары каникулларына чачылып, үйлөрүндө солоркула. Алай фахмулу сабиле солуган көзүлөрүнө да качта окурга келген заманларына кестери сүйгөн суратларын салып, алып келип көрмүшке салдыкла. Чочон Ахмат Бердилен Расул жаңылыкла. Карачай шаарында эртеден конак адет болгонду. Июнь айынын акыр күндөрүндө орто школада окууларын табышкан жашлабла кызлана администрациянын арбазында кубанч жеңерлери болду. Алай кубанч той озон күндөрдө да болду. Ар жыл сайын да июнь айынын акыр күндөрүндө Карачай шаарында школдарына окууларын табышкан жашлабла кызлана кубанч жеңерлери болду. Бери Карачай шаарынын администрациясынын үйүнө алына бүтөн школдарына офицерлер келген да бирге алага карарга эм да алышларга жооплар теңлие атала аналар да келгендилер. Омак кийинген кызлар жашла бүгүн школ кийимдерин ауыштырып кестерине башка чепкенле бла костюмлар сайлагандылар. Энди ала жашоону кең жолуна чыгып акыл балык замандан өткөндөрүн билдире кими ишке бардык бирсилери энт да окуп усталыкты алып кралыбызга милletimizге жараган адамлар болдуктур. Жаш адамларына кубанч шиңирлерин школада тепсел кружоклан соктолар ачып, көзүнү улууларга бердили. Дүнья көзүрдү, заман келсе картла кетеди. Аланы орунларына жаш адамлар барадылар. Ишлеп жашауда кесерде орун алып, милletine сый мактау келтиредилер. Жыйылган жаш адамларны милletine алында чыгып, Карачай шаарынын мэри администрациясынын окуу бөлүмүнүн тамадалары, жамагат кулукчулары, депутатлар да жаш адамдарды алгышладылар. Алан арасында окууну айырмага бошоган эки халиле жашла бакызларды мактоо грамоталарына савгалар берип, жашоону улуу жолуна ашырадылар. Быйыл биздин республикада бүтөө да статус управление билдирген көрө 1784 жаш адам 11-класын бошоп чыкканды.
9-cü klasında boşaqalların sanı andan da köptü. 4512. Alanı köbüsü okulların bardırlıqla. Bir şikolunu boşağın kızabla yaşlanı açıq kürekten alğışlap, yaşalını keyin yolunda entetken buratıqızğa jettikiz deyibiz. Çocuğalan Ahmet Berdelen Rasul, canlıqla. Бағалы қараушылай, біз мұны ба жаңылық қуаны бошайбыз. Сіз нұға әнті әңгерде болдық, 17 сағатта берулерімізге қарарға чақырабыз. Сау қалығыз, әсен көрішейік. Быйыл июнь айны ахыр күллері жаңырлы болсала да, хава жылыды. Орта тергеу біля республиканы чынды күндіз 22-25 градус хабері күлтүрлікті. Кечіла 16-18 градус болады. Таурай олада жаңырла күшілі жауып ұрқыла келеділі. Хава күндіз 18-20 градус, кечеда 14-16 градус хабері түшеді. Черкесск шахарда бүгін тамлада хава болым игеді. Күн бұлытлы болса да 24-26 градус жылылық барды. Кечелері де 16-17 градусқа жететілі. Жаварап түлді. Бүгінлікте бола тұрған күн амаллада таулыға солырға барғаланы, МЧС-ні құлықчылары сақлыққа шақырадылы.